2 жылдан бері халыққа қызмет көрсетіп жатқан Алматы метрополитені қауіпсіздік шараларын пысықтау мақсатында бүгін түнде арнайы тактикалық оқу-жаттығу өткізді. Бұл шараға қаланың құтқару қызметтерімен қатар 32 техника мен 152 құтқарушы қатысты. Арнайы тактикалық оқу-жаттығудың Абай бекетінде өтуі бекер емес. Себебі 78 метр тереңдікте орналасқан метро бекетінде апат бола қалған жағдайда оттегінің жетіспеуінен апат шығыны көп болуы мүмкін. Мұндай жағдайда құтқару қызметтеріне шұғыл әрі жұмыла жұмыс істеуге тура келеді. Сондықтан арнайы оқу-жаттығуда жолаушылардың қауіпсіздігіне жауапты барлық құтқару қызметтерінің жұмысы пысықталды. Бүгінгі жаттығу Мәскеу метрополитенінде болған апаттың сипатында өтті. Сол жағдайға байланысты Алматы метрополитенінде де жоспардан тыс тексеру жұмыстары жүргізілген болатын. Ешқандай ақау табылған жоқ. Барлық линия талапқа сай жұмыс істеп тұр. Бұл құрылыстың сапасы мен уақытылы тексеру жұмыстарының жүргізілуінің арқасында деп айтуға болады. Арнайы тактикалық жаттығу сценарий бойынша метро вагондары рельстен шығып кетіп, соның салдарынан өрт шығады. Қауіпсіздік ережелеріне сәйкес, тереңде орналасқан туннелдерде тек метро қызметкерлері ғана жұмыс істей алады. Ал басқа құтқару қызметтері апат салдарынан зардап шеккендерді эскалатордан күтіп алып, жедел медициналық көмек көрсету қызметіне жеткізді. Жаттығудың жағдайын барынша күрделендіру мақсатында біз түнгі мезгілде өткізіп жатырмыз. Сондай-ақ, мынау зардап шеккендердің санын да көбейтіп отырмыз бұрынғы қарағанда. Енді жаттығу барысында мынау құтқарушылардың дайындығы жақсы екенін көрсетті. Алматы метрополитені техникалық жабдықталуы жағынан әлемнің үздік ондығына кіреді. Дегенмен апат айтып келмейді дегенді берік ұстанған метроның қауіпсіздік қызметі ай сайын жоспарлы тексеру жұмыстарын жүргізіп тұрады. Ал қаланың құтқару қызметімен бірлесіп кешенді жаттығулар жылына 2 рет ұйымдастырылады. Жыл соңына дейін тағы 2 метро станциясы жолаушылар үшін қызмет ететін болады. Осыған орай қосымша қауіпсіздік бекеттерін ашу жоспарланып отыр. Гүлжан Көленқызы, Ғани Бекенов, хабар Алматы.